Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, эфирде тұжырым бағдарламасы. Міне, қыркүйек айы келді. Арман қуған жастар Алматының оқу орындарын таңдап, алып қалада білім нәрімен сусындағысы келеді. Ал енді сол жастардың әлеуметтік жағдайы қалай? Бүгінгі тұжырымда жастар мәселесін талқылаймыз. Студия қонақтары жастар саясаты басқармасының жастар жобалар шығармашылық бөлімінің бас маманы Есіркеп Паравон және жастар белсендісі Елнұр Бейсенбаев келіп отыр. Ал енді Рауан, енді сіз енді әкімшіліктегі жастар саясаты басқармасынан болғасын, енді осы сұрақты, бірінші сұрақты сізге жолдасам. Жалпы Алматы қаласында жастар саясаты қалай жүргізілуде? Соны аз кем айтып өтсеңіз. Енді біздің басқарма 2009 жылы құрылды. Алматы қаласында жастар басқармасы, жастар саясаты мәселелер жөніндегі басқармасы деп аталады заңды атауы. Және бізде жаңағы Алматы қаласында 40 жоғарғы оқу орны шоғырланған. Солардың ішінде 150 мыңға жуық студент бар. Солармен біз тікелей жұмыс атқарамыз. Солардың әрбір университетінде жаңағы тәрбиеші жөніндегі проректорлар бар. Солармен тікелей қарым-қатынастамыз, жұмыстамыз. Солардың ішіндегі жаңағы әлеуметтік жағдайы болсын, тәртіптік жағдайы болсын және деген жаңағы тәрбие жағына болса да тікелей жұмыстар атқарып тұрамыз солармен бірге. Және елбасымыздың жанында жаңағы жастар кеңесі бар. Сон кейін білім және ғылым министрлігінде бұрын комитет болған, қазіргі департамент болып өзгерді. Жастар іші бойынша департамент болып өзгерді. Солармен тікелей байланыстамыз, жұмыстамыз. Нақты-нақты қандай бір жұмыстар жүргізіп жатсыздар? Өйткені қанша дегенмен 150 мыңдай жастар бар дедіңіз, иә? Алматы қаласында ауқымды бір іс-шаралар керек шығар енді мысалы. Олардың көпшілігі сырттан келген мысалы жастар. Енді осы қалада туып өскен жастарда енді ата-анасының қасында оларда бір пәлендей бір қиындық туады деп ойламаймын мен де, мысалы күнделікті әлеуметтік өмірінде. Ал енді сол сырттан келген жастарға мысалы қандай бір қамқорлықтар бар деп айтсақ болады? Мысалы ең бірінші мәселе жаңағы сырт жақтан келген студенттер бірінші кезекте Алматы қаласының жоғарғы оқу орнында бәрі бірінші кезекте жаңағы оқуға түскеннен кейінгі тұру мәселесі болады, жатақхана мәселесі. Алматы қаласында 40 жоғарғы оқу орнының 29 университетінде жатақханасы бар. Солар бәрі түгел біріншіден жаңағы грант бойынша, мемлекет грант бойынша белгіленген студенттер толыққанды жатақханамен қамтамасыз етіледі. Соның ішінде ары қарай деген жаңағы жетім студенттер, әлеуметтік жағдайы төмен студенттер деген сияқты. Соның бәрін біз тікелей жаңағы жоғарыда айтып отқандай тәрбиеші жөніндегі проректормен тікелей жұмыс атқарамыз, бірге жұмыс істесеміз. Еріктілер бар, жаңағы волонтерлер дейміз ғой, соның еріктілер. Солармен бірге және де жоғарғы курстың жаңағы белсенділерімен, әр университеттің өзін өзі басқару ұйымдары бар. Соның ішінде деген жаңағы жоқ, енді Рауан, осы жерде мынадай бір заңды сұрақ туады. Жатақхана мәселесі. Жатақхана мәселесі қазір ушығып тұр. Елнұр, мысалы сіз айтып отырсыз, қандай қиындықтармен кездесіп жатыр жастар? Біз 2009 жылы жатақханаларды тексергенбіз. Ол кезде мен Болашақ республикалық қозғалысының лидерімін, жастар қанатының. Бір флешмобтар, бір арнайы бір шаралар өткізіп жүрдіңіз. Иә, біз барып жатақханаларды кәдімгідей батпандап барып тексердік. Сонда оқушылар, жаңағы студенттер дейміз ғой, енді солар тұратын орында мұғалімдер тұрып жатты. Ол жерге ешқандай байланысы жоқ адамдар тұрып жатты. Ол мына Қазақ техникалық университетіне байланысты болды. Мына Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаевтың атындағы университетке байланысты мәселелер, жаңа бір бөлмеде қыз бен жігіттің орналасуы деген сияқты 2009 жылы мен тексердім. Сондай сорақылықтар бар. Сондай ол сорақылықтар әлі де бар. Бізде мына университеттердің лицензия мәселесі Қазақстанда Алматы қаласында 40-қа жуық жоғары оқу орны бар деп, соның 15-інде жатақхана мүлдем жоқ. Міне 29-ында бар, 11-інде жоқ деп тұр ғой, қазір солай шығар. 11-інде жатақхана жоқ деген сөз, яғни ода оған лицензия берілмеу керек деген сұрақ туындау керек қой. Оларда ең бірінші басты позиция жатақхананың болуы міндетті. 600 мың, 700 мың, 1 миллион, 1,5 миллион алып студенттен оқытқаннан кейін толыққанды инфрақұрылыммен студентті қамтамасыз ету керек. Яғни жатақхана, кітапхана, тағысын тағы мәселелер. Бұл мәселелер әлі бізде шешілмей келе жатыр. Бізде жоғары оқу орындарының көпшілігі, барлығы емес, жоғары оқу орын тек қана бизнес құралы ретінде. Ауылдағы соңғы малын сатып атыр ма ол студент, басқасымен жұмысы жоқ, әйтеуір көк қағазды білім мен ғылым министрлігінің мөрі басылған көк қағазды жатақханада тұрғызбай, өмір бақи пәтерде жүргізіп, көк қағазды беріп шығарып салып жатқан вуздар бізде жеткілікті. Бұл мәселе қазір. Қазір қанша пайыз жалпы қамтамасыз етілген Алматыдағы мысалы жоғары? Сіз айтып отырсыз, Елнұр мырза, сізбен жаңағы біріншіден сіздің ақпаратыңыз 2009 жылдың ақпараты, ол деген жағы өте ескірген ақпарат.
жыл сайын, күн сайын бізде ақпараттар жаңарып жатыр. Жаңғы 11 жоғары оқу орнында сіз жоқ деп айттыңыз. Мысалы, ол жатақхана жоқ болғаны мен ол жерде деген басқа да осы Алматының ішіндегі жаңағы квартиралық немесе жеке жатақханалар бар. Осы Алматының ішінде салынған. Солармен келісім бар. Солардың студенттерімен бәрі түгел қамтамасыз етілген жатақханалар деген сұрауы бойынша. Бұрын енді мысалы, бұрын айтсақ тек қана 30%-ға жуық ғана жатақханамен қамтамасыз етілген еді. Ал содан жоғарылады ма енді? Әрине жоғарылады қазір. 67%-ға деп шақсақ болады. 67%-ға жоғарылады жатақханамен қамтамасыз етілгендер саны. Өйткені бір Қазақ ұлттық университетін өзін алсақ 15 жатақхана бар. Және де ұлттық университеттерге көше бермек, және жеке университеттерге көшсек деп, олардың да жеке жатақханалары бар, өздерінің жеке қарамаға қарасы соларға қарасты. Жо, бұл мәселе біріншіден 100% шешілуі керек қой. Бірақ енді әрине 2009 жылғы ол мен өзімнің көзіммен тексергенімді айтып жатырмын. Бұдан кейін мен ол мәселемен айналыспадым да, басқа нәрселерге жүгіріп кеттік. Бірақ жалпы менің айтып отқаным 2009-дан бері сойылын сойып келе жатқан жатақхана мәселесі әлі шешілмей келе жатыр. Күнделікті қазір ақпараттарды көрсеңіз, барлығы әрбір студенттің жатақхана таба алмай жүрген. Бұл мәселені енді кәдімгідей дисциплина ретінде шешуге түкте қиындығы жоқ мәселе. Яғни жоғары оқу орнына егер де студенттеріңіздің 70% жатақханамен қамтамасыз ете алмасаңыздар, лицензияларыңыз алынады деген бір ақ ауыз сөз. Болды. Барлығы енді осы арада дәл осы мәселеге қатысты бір бейнебаянға назар салсақ. Қазақстанда жастар халықтың 30%-ын құрайды. Жыл сайын Алматыға келер түлектер аз емес. Олай болса, кешегі оқушы, бүгінгі студент жастарымызды толғандырар мәселе қандай? Ол туралы студенттердің өздерінен білейік. Көп оқушылар, студенттер бір жағынан оқу оқып, бір жағынан жұмыс істегісі келеді. Үйдегілеріне салмақ түсіргісі келмейді. Жатақханада орын табылып жайғаса кететіндер грант егерлері, ал ақылы топтағы студенттердің оқу ақысын төлеу былай тұрсын, тұратын жер табу қиынның қиыны. Берілуі тиіс жатақханада орын тапшы, пәтер бағасы шырқап тұр. Мұндайда білім қуып келген жастар кафелер мен түнгі клубтарды жағалап жұмыс іздеуге мәжбүр болады. Әрине, ата-анама салмақ салмай, өз нанымды өзім тапсам деген ниетпен. Алматыда алып шаһарға келіп не білім аларын, не еңбек етіп ақша табарын білмей сандалған жастардың мәселесі ата-аналарды да алаңдатпай қоймаса анық. Ауылдан келген балаларға қиын болды ғой. Тұратын пәтерлер де қымбат, оқу ақылары да қымбат. Қиыншылық болды. Қазіргі оқып жатқан студент жастардың жағдайы қиын деп есептеймін. Өйткені алатын стипендиясы аз. Уақытылы тамақ ішіп, жақсы білім алу үшін ол балаларға жағдай жасау керек. Социальный пакет дейміз ғой, социальный пакеті толық болу керек. Беретін стипендиясы прожиточный минимумға жетпейді. Сондықтан ол балалар күн көру үшін пәтерге төлеу керек, тамағын ішу керек, жанталасып оқып жүріп жұмысқа орналасады. Ол толық білім ала алмайды. Ұйқылары қанбайды. Толық дұрыстап тамақ ішпеген жастарда денсаулығына зиян болады деп есептеймін. Жастар өз мәселесінің шешімін мәжілісте 2-3 жылдан бері талқылаудан өтпей жатқан заң жобасынан күтеді. Олай болса, жастар тарапы үкіметтің қамқорлығын өздеріне тиесілі заңның қабылдануынан үмітті. Осы қиындықты қалай шешуге болады деп ойлайсың? Мысалы, лицензия талап етуіміз керек, сосын тағы да басқа мысалы. Жоқ, қазіргі таңда мен жастардың мәселесін айтып кетейінші мен, Шәке. Бірінші, жастардың мәселесі жоғары оқу орнын бітіргеннен кейін жұмыспен қамтамасыз етілу мәселесі. Бұл бір ең басты, ең түйткілі шешілмей отқан мәселе. Бұның шешілмеуінің бір ақ себебі бар. Мен өзім жоғары оқу орнының түлегімін ғой. Біз бітірген кезде бізге айтты, құрметті Елнұр жан, бітіріп атсың, қолыңа диплом береміз. Бізге жұмысқа орналасын деген анықтама алып кеп берсе. Басыңа тиді ме ондай? Мына шындыққа сөйлеу керек қой, жігіт болғаннан кейін көпшілігінің басына тиді. Барлығы сол анықтамамен бізде статистика агенттігі жасайды. О, міне студенттердің барлығы 100% жұмыспен қамтамасыз етіліп отыр деп. Бұл жалған ақпарат. Студенттердің көпшілігі жұмыссыз. Бітірсе де охранник болып тағысын тағы басқа қызметтерді атқарады. Бұл жұмыссыздық мәселесі. Екінші жатақхана мәселесі. Бұл ең ауыр түйткіл мәселелердің бірі. Алматы қаласында бір бөлмелі пәтерді шешу 70-80 мыңға жуықтайды. Жақсы бір бөлмелі. Ол пәтерді онымен қатар коммуналдық қызметтерін төлейсің, светіне төлейсің, суына сонымен 100 мың теңге. Одан бөлек сен университетке 600 мың теңге төлейсің, жейтін тамағың бар, киінетін киімің бар. Сонда бір баланың жылдық шағатқанда, егер де 9 ай тұратын болса, 2 миллион теңгелік бір баланың шығыны. Міне, университетте оқитын. Бірақ сол 2 миллионнан 4 жылға 8 миллион төлеген баланың ертең 60 мың, 70 мыңдық айлыққа барып жұмыс істейді. Оған мен
көп деген кепілдіктер бере аламын. Бітіріп атқан оқушылардың, студенттердің көпшілігі жұмыссыз жүр. Бұл екінші мәселе. Жатақханамен қамтамасыз етілмеген бала көп деген шығынға сосын барып мына студенттік жа өмірден де қала бастайды. Өйткені ол жұмыс істеуге тура келеді. Ол шығынды жабу үшін, әкешесін ауыртпашылық түсірмеу үшін, сонымен қатар ертең ол қылмысқа да баруы мүмкін деген сияқты сұрақтар туындайды. Үшінші мәселе жастар саясаты жөніндегі заң. 2011 жылдың мына соңда сайлау болды. Дәл енді ол заңға көшпей тұра. Енді осы арада мысалы 2017 жылы универсиада өтейін деп отыр Алматыда. Студенттердің бүкіл әлемдік универсиадасы. Соларға салынып жатқан бір ғимараттар бар, мысалы универсиада қатысушылардың. Сол ғимараттар кейін студенттерге берілмекші дейді. Ол қаншалықты рас енді? Әрине, жаңа біз Алматы қаласында сондай бір жоспар бар ғой негізі. Иә, негізі деген сондай басындағы